Әрі қарай жалғастырамыз. Қамысты ауданының медициналық қызметкерлері қатары 9 маманға толықты. Олардың екеуі дипломмен ауылға бағдарламасымен жұмыс істеуге келген. Бұл жас отбасы. Күйеуі хирург болса, әйелі жалпы тәжірибе дәрігері. Аудан орталығында олар тұрақты жұмыс алып қана қоймай, жақсы үйге де қол жеткізді. Толығырақ әріптесім жалғастырады. Нұрым Орасқұловтың таңы операциядан кейінгі науқастардың жағдайын тексеруден басталады. Жас маман аудандық ауруханадағы жалғыз хирург. Ол емханада және ауруханада жұмыс істейді. Бұл университет түлегінің алғашқы кәсіби тәжірибесі. Оңтүстік Қазақстан облысынан Шымкент қаласында дүниеге келдім. Оқуды бітіргеннен кейін мен Ақтөбеде, дәлірек айтсақ, Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университетінде оқуға түстім. 2019 жылы хирург мамандығын бітіріп, дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша мені Қостанай облысына атап айтқанда Қамысты ауданына жіберді, дейді Қамысты аудандық ауруханасының хирургы Нұрым Орасқұлов. Нұрым жалғыз келген жоқ. Оның әйелі сол университеттің жалпы практика дәрігері мамандығы бойынша түлегі. Интернатурадан кейін ол Ақтөбеде бір жыл жұмыс істеген. Қыркүйек айынан бастап ол өзіне сеніп тапсырылған аудандық емханада науқастарды қабылдап жүр. Ұжым өте жақсы, татумыз. Бізге тәжірибесі бар дәрігерлер көмектеседі. Қамыстыда олар бізді өте жылы қабылдады, дейді Зида Бисенова. Жас дәрігерлер жылы қабылдаудан басқа жақсы қаржылық қолдау алды. Сонымен қатар жергілікті және аймақтық деңгейде облыстық әкімдік 1,5 миллион теңгені барлық келген дәрігерлерге, жаңадан келген немесе тәжірибелі қызметкерлер деп бөлмей берді. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша көтерме ақы беріледі. Біз ауруханадан 300 000 теңге береміз. Сонымен қатар олар баспана сатып алу үшін пайсыз несие алады, дейді Қамысты аудандық ауруханасының бас дәрігері Ермек Шматаев. Бұл несиеге кішкентай баласы бар жас дәрігерлердің отбасы 2 қабатты коттедж сатып алды. Үйлерінде қоныс тойы тойланды. 2 жасқа көмектесу үшін Нұрымның ата-анасы олармен бірге келген. Анасы немересін тәрбиелеп отыр, ал әкесі аудандық аурухананың ғимаратын жаңартумен айналысатын жөндеу бригадасында жұмыс істейді. Күрделі жөндеу облыстық бюджет есебінен жүргізілуде. Қазіргі заманғы технологияға ақша да бөлінеді. Бізде жаңа анестезия және тыныс алу жабдықтары, операциялық үстелдер бар. Басқарманың қолдауымен аурухананың жабдықталуы өте жоғары. Лапароскопиялық стенд бар. Теміртаудан келген акушер-гинеколог, ақтөбелік хирург келіп, олар лапароскопиялық хирургия техникасын игерді. Менің ойымша, мұны осында жүзеге асырамыз және қазір қалаларда кеңінен қолданылатын кескінсіз операция жасаймыз. Осы операцияларды жасату үшін көптеген адамдар бұрын қалаға кететін еді, дейді Ермек Жұматаев. Ауыл тұрғындарын медициналық қызметтермен толық қамтамасыз ету үшін аудандық ауруханаға кемінде 5 маманға жет. Осы уақытта жаңадан келген 9 дәрігер жұмыстарына кіріскен. Қостанайда қызыл тілді студенттер таңдалды. Облыста алғаш рет полилог сайысы өтті. Онда өңірдің 7 жоғарғы оқу орнының дебатерлары қатысты. Жастар қоғамдағы әлеуметті мәселелерді көтеріп, берілген тақырыптар бойынша өз ойларын білдірді. Оқиғада біздің түсірілім тобымызда болып қайтты. Магистрант Азамат Хамза 5 жылдан астам уақыт пікірсайыспен айналысып келеді және тіпті Қостанай мемлекеттік университетінің дебат клубын басқарды. Оқуы мен шешендігінің арқасында ол парламенттік пікірсайыста Қазақстанның вице-чемпионы атанды. Жетістіктеріне қарамастан ол өзінің сүйіктісін тастамайды, сондықтан ол бірінші сөз сөйлеудің полилог байқауына қатысуды ұйғарды. Бала кезімнен бәрі басталды. Алдымен мектепте өлең оқыдым, содан кейін жүргізуші болдым. Университетке түсіп дебат клубының бар екенін білдім. Дебаттың арқасында ПФЛК ТВ-да футбол комментаторы болып жұмыс таптым. Бұл көп көмектеседі, өйткені аптасына 3 рет. Пікірталасқа қатысқан кезде сөйлеу мәнері нақтыланады, дейді Азамат Хамза. Пікірсайысшылар арасындағы жарыс Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің жанындағы парасат аймақтық хабы негізінде өтті. Идея жастар саясаты басқармасы мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігіне тиесілі. Жас мемлекеттік қызметшілер бір кездері студенттік кездерінде пікірсайыстар өткізген. Бұл Европа мен Батыста кеңінен тараған студенттік сайыс түрі. Бұл біз үшін бірінші рет өтуде. Балалар сөйлеу тақырыбын жеребе арқылы анықтайды. Олар 15 минут дайындалады. Содан кейін 5 минуттың ішінде көрермендер мен төрешілерді қызықтыра алуы тиіс, дейді жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі департаментінің бас маманы Евгений Бедич. Ұйымдастырушылардың пікірінше, пікірсайыс байқауының негізгі мақсаты көпшілік алдында сөйлеу, сыни ойлау, сөйлеу мәдениеті, талдау қабілеті мен жастардың көкжиегін кеңейту. Тақырыптардың ауқымы толығымен ерекшелендіндей етіп таңдалады. Олар экономика мен саясаттан бастап ғаламтор әлемі мен қазіргі тенденцияларға дейін пікірталастыратын болады. ЧМУ-дың 3-ші курс студенті Сергей Нестеренконың тақырып таңдауда жолы болды. Ол бірнеше сағат бойы құқықтық тақырыпта сөйлесе алады. Өйткені жас жігіт заң факультетінде оқиды.
ол құқық қорғау органдарында жұмыс істеуді армандайды. Қоғамдық қойылымдар болашаққа өз кәсібіне сенімділік береді, себебі органдарда жұмыс істейтін адамдар көпшілік алдында сөйлейді, сұхбат береді, немесе азаматтарға қандай да бір хабарландыру береді, дейді Сергей Нестеренко. Байқауға қатысушыларды мемлекеттік басқару академиясының оқытушылары, блогерлер мен мемлекеттік қызметкерлер бағалады. Қазылар алқасы баяндамашылардың сөйлеу мазмұнының түсініктілігіне сүйенді, себебі ең алдымен пікірсайысшылардың өнері көпшілік тыңдаушыларға ұғынықты болуы керек. Жітіқара тұрғындары қала орталығындағы көлде өмір сүретін аққулар мен бірғазандардың өміріне алаңдауда. Алаудың WhatsApp номеріне жасанды су қоймасының тұтқыны болған жабайы құстардың суретін жолдады. Жітіқарада 11 жыл бойы тұрып, олар адамдарға толыққанда тәуелді болған. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Бұл суреттерді Жітіқара қаласының тұрғыны жіберді. Ол қала орталығындағы көлде тоңып жүрген пеликандар мен аққулардың жағдайына алаңдаулы. Ер адамның айтуынша, көлді біртіндеп мұз басып жатыр, бірақ жабайы құстар әлі де көлде жүр. Естеріңізге сала кетейік, 2008 жылы екі қостанайлық аққу мен бір пеликан Қостанайдағы орталық саябақтан Жітіқараға көшірілген болатын. Бұл пеликандар біздің баланста жоқ, тиісінше оларды ұстауға қаражат бөлінбейтіндіктен құстарды қайырымды жандар тамақтандыруда, дейді Жітіқара ауданының әкім аппаратының жетекшісі Әнуар Сартов. Солардың бірі жыл сайын құстарды қыстауға апаратын жергілікті жасыл ер кәсіпорнының директоры Анатолий Кушинский. Ол құстарды келесі аптада алып кететінін айтты. Біз құстардың асыраушысына түсініктеме алу үшін жүгіндік. Анатолий Кушинскийді Жітіқарада дәл осылай атайды. Қостанай облысының бұрынғы әкімі Кулагин қалалық көлдің ашылуына орай ауруға шалдыққан пеликанды сыйға тартты. Оны көктемде әкелгендіктен күзде қайда мекендейтіні алдын ала ойластырылған жоқ. Мәселе шешілмей қалды, дейді жасыл ел директоры Анатолий Кушинский. Кәсіпорын абаттандыру жұмыстармен айналысады және жылыжайлары бар болғандықтан, оның директоры қыста пеликанды сонда мекендетуге шешім қабылдаған. Уақыт өте келе аққулар қалаға келінді. Мен аққуларды да қыста осы жерге әкелуді ұйғардым, бірақ қол жазылып өзі нан табуға кетті, екеуі қалды, дейді ол. Айтпақшы, олар кенен Рудныйдан Денисов ауданынан аққулар ала бастаған. Сонымен Жітіқара көлінде құстар көбейді. Осы күзде екі аққу Желқуар көліне ұшып кетті. Анатолий көлде оларды қадағалап күтім жасайды. Жақында ол көлде қалған құстарды әкетуге уәде берді. Минус температурада 2-3 күннен кейін мен оларды аламын. Қазір де әкетуге болатын еді, бірақ суда жүзе тұруларын қаладым, дейді Анатолий. Кәсіпорын директоры құстарға жемді өз қаражаты есебінен сатып алады. Оның сөзіне қарағанда пеликан тек балықты жейді. Қазір тұқы балығының 1 килограммы 200 теңге тұрады, ал қыста оның бағасы 600 теңгеге дейін жетеді. Қысқа бейімделу кезінде құрғақ жерде құстардың үстінде бүргелер пайда болатындықтан оларды тазартады. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.